Ой, темекі шегіп қайтайыншы, братан. Жүр, точно. Ой. Жо, жігіттер, счет бере берейін ба? Ей, жоқ, қазір келеміз біз. Темекі шегіп келейік. Счет жаба салып, темекі шегесіңдер спокойно. Ой, келеміз ғой қазір. Иә, көршіге алып кетті да. Таза ғой, брат. Таза ма? Мына жерге дұрыстап салыңдар. Не, не шегесеңдер, жаурайсыңдар ғой. Что там тағы бір-бір темекі шегіп алайық. Давай, давай. Қазір шеккізбейді, тағы қайта қайта. Ей, балдар, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Саламатсыз, апа. Мынау Гагарин даңғылы ма? Иә, иә, мынау Гагарина. Мынау ресторан ба? Иә, иә. Темекі шеге бермесеңдер, ішке кірсеңдер, жаурайсыңдар ғой. А, рахмет, жарайды, апа. Жігіттер, сәлем, қалайсыңдар? Сендер мына ресторанда отырсыңдар ма? Иә, иә. Ішке кіресіңдер ма? Ішке кірсеңдер, мен подружкамды шақырамын да, бірге отырайық та. Е, брат, сен не болды? 3000 теңге үшін бізді кино ойнадық. Танып қойдық сені. Апа болдың, дворник болдың, болды, қойшы, жетеді. Танып қойдыңдар ма, не? Е, ойнатпай ақ қойшы. Не ғой, ішке кіресіңдер ма, жігіттер? Бірінші күн жұмыс істеп отырмын да, кейін ренжімеңдерші. Удостоверение бере саласың, братан? Е, баршы дедім ғой, мен саған төлеймін дедім ғой. Болды, болды. Down, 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 down.